күреңгіз әнімен тағдырын өлшеп қойған қазақтың маңдайына біткен ақ баяны Мадина Ералиеваның өмірден озғаннан кейін достары көбейгенін білеміз. Бірақ көзі тірісінде қызықты да қиындықты да бірге көрген ет жақын құрбылары санаулы еді. Мадина Ералиеваның ұлы туылған сәтінен бастап жанында жүрген құрбысы бізге бүгін әншінің ашылмаған құпияларын айтады. Бұл кісі өте ашық, жүзі жарқын, отырған жерде бір өмірдің гүлет, жанып тұрған бір шоқ гүлет. Қазақтың үлкен бір сахнасын билеп алған, өзінің өмірінде де сондай жақсы әңгімені айта алатын, әзілді-әзілдей, қандай әңгіменің қатысына қарасаң, мәкең өзін еркін ұстап, көңілді, өзінің түрі келбеті қандай әдемі болса сұлулығы, өмірде де сондай сұлулық жақсы көретін ол. Даже бір киімдерін кигеннің өзінде, ортада отырғанда, ол әдемі адамдармен араласқан жақсы көретін. Даже біреумен сөйлескенде, оның қасында отырған адамдардың әдемі болғанын қалайтын. Айналасынан көркемдікті көруге талпынған әнші сахналық киімдерін дайын күйінде сатып алса да, кейін өз қиялындағыдай етіп өзгертіп алады екен. Мадина Ералиеваның сыбызғыдай сызылған үнінен ақ, оның болмысы айқындалып тұратын еді. Жақын құрбысының айтуынша, ол тез ашуланып, райынан тез қайтатын. Бір отырыстарда қатты сөйлеп жіберсе көп замай кешірім сұрайтын. Қашанда асығып жүретін. Бірде Оңтүстік Кореяға барып, аяғын сындырып келгенде, Алматы облысының әр ауданынан сынықшы деп шаршапты. Южный Кореяға барып, аяғын сындырды ғой, сол кезде самолетте мен жалғыз өзім қарсы алдым. Қарсы алып, бұл кезде самолда 5-ші этажда тұрады. Сол 5-ші этажға мен жалғыз өзім иығыма салып көтеріп алып шыққан мәкеңді. Содан күнде екеуміз сынықшы іздейміз. Нарынқолға барып, Алакөлде бір сынықшыға бардық, сөйтіп жүріп, ұзын ағашта Али баба деген сынықшы атаны тауып, сол кісі сол аяғын орнына келтіп, сәленді өзі шыдамсыз да өтті. Негіз қайдың егіде шыдамсыз тұғын, бәрін тез болған жақсы өретін. Осы даже тамақ ас пісірсе де, демде бола қалып, сұлыңыз толып тұрған жақсы өретін. Айтпақшы, 80-ге таяған сынықшы ақсақал Мадина Ералиеваның аяғын қалпына келтіргеннен кейін бір ән айтып беруін өтініпті. Сөйтсе, ақ баянымыз бір әнмен шектелмей бір ауылға бір концерт қойып беріпті. Жаңа кісі, енді қолқа салдым. Дастарханның басына отырғаннан кейін, Мадина қарағым бір ән салып бер, өлең айтып бер деп сөйтеді Мадина. Ой ата, аяғым болса мынау, қолымда инструментім жоқ, маған баян керек деді. Содан жаңа кісі күйбеңдеп шығып кеткен. Бір кезде 15 минутте ата жоқ болып кетті деп 80-дерден асқан кісі. Бір уақытта қолында үлкен футлярымен баян алып келді ғой. Жиіркеніп жаңағы, ой шаң екен, ана кісі шапанның жеңімен бүйтіп сүрте жіберіп, ал қызым ма деп тартты ғой. Баянды басып қалса енді сөйлеп тұр. Содан ал мәкеңді тоқтата алсақшы, бүткіл ауыл жиналды. Таңертең кісіні айтылған өлең кешке дейін айтылды ғой. Жақсының аты өлмейді. Мадина Ералиеваның ерке болмысы, биік талғамы, нәзік үні қаз қалпында көңіл күнделігімізде сақтаулы. Марал Сатқанғалиева, Роман Бан, хабар. Арнайы жаңа күн үшін.